Заңды сақтау әділеттіліктің теңдік пен тәртіптің кепілі. Армардақта ғайын. Эфирде заңгер кеңесі хабары. Біз бүгін төңіректі толғандырған бірқатар сауалдардың шешіміне заңды жауап іздейтін боламыз. Алдымен аңдатпа. 18 жасқа толғаннан кейін бала оқуға түссе, алимент төленеді ме? Үй айналасындағы егесіз жатқан жерді заңдастыруға бола ма? Елімізде суррогат ана болу ісі заңдастырылған ба? Алиментті қарыз деп ұғынатындар бар. Шынтуайтында ол парыз. Өйткені ата-анасы заңды түрде ажыраса да, оның бала алдындағы жауапкершілігі жеңілдемейді. Алайда жүгін ауырсынып, жауапкершіліктен жалтаратындарды да көріп жүрміз. Бұл факт. Бірі тұрақты табысы жоқтығын алға тартса, бірі бар дүниесін жалған құжаттар жасап, жасырып әлек болады. Туған баласынан теңгесін тартып қалғанымен заң алдында жауапкершілігі жеңілдемейтіні айдан анық. Бұдан бөлек тағы бір мәселе бар. Бала 18 жасқа толып, әрі қарай жоғары оқу орнында білімін жалғастыратын болса, алимент төлеуге міндетті ме деген де сауал туындайды. Жауабын сала маманы айтып берсін. Қазақстан Республикасының неке және отбасы кодексіне сәйкес, егер бала 18 жастан кейін жоғары оқуына түсіп, және күндізгі оқуда болса, яғни бар оқитын болса, және де бала ақылы түрде оқитын болса, онда баланың өзі сотқа талап арызбен жүгініп, яғни өзіне қатысты асырап бағу үшін осы 21 жасқа толғанға шейін, яғни жоғары оқу орнын аяқтайынға дейін алимент жаңағы талап етуге құқы бар. Ол үшін бала өзінің жаңағы әкесі немесе анасы алимент талап ету үшін құжаттарын барлығын жинап, жаңағы жоғары оқу орнында оқитындығы туралы анықтамаларды жинап, яғни қалалық сотқа талап арызбен жүгініп, сот бұйрығын шығарады. Тағы да алименттің айналасындағы мәселе. Қазір қаржы қос бүйірден қыспаққа алып тұрған заман. Қымбатшылық қамыты айтпаса да белгілі. Осыған байланысты алимент төлейтін әкелер екінші отбасында көп балалы болуына байланысты бірінші некедегі балаға төлейтін қаржы көлемін қысқартуға тырысып жатады. Мұндай әрекеттер заңды ма? Бірге білейік. Біз енді Қазақстан Республикасының неке және отбасы кодексіне сәйкес баладан жаңа бас тарту құқы берілмеген, яғни әкелік құқықтан айыру немесе аналық құқықтан айыру деп атайды. Ата-аналық құқықтан айыру. Бірақ ата-аналық құқықтан айыру ол ата-аналық міндеттен айыруға жатпайды. Алимент төлеу ата-ананың міндеті. Ал ата-аналық құқығынан айырылған жағдайда ол ешқандай бір жауапкершіліктен босатпайды. Яғни міндеттері қала береді, тек қана құқығы болмайды. Яғни балаға деген оның өмірі мен денсаулығына араласу, оның алдағы уақытта жаңа тағдырына араласу, одан болашақта алимент талап ету деген сияқты құқықтары болмайды. Кәмелет жасына толмаған істер жөніндегі мамандандырылған ауданаралық соттарда осы алимент мөлшерін түсіру мәселесі көптеп қаралған болатын. Яғни көбінесе практикада қалай кездеседі. Бірінші отбасыдан бір баласы болады, екінші отбасыдан екі баласы болады. Яғни екеуімен де ажырасады. Екінші отбасыға 33% төлейді, бірінші отбасына 25% төлейді. Соответственно, екеуін бір-біріне қосқан кезде 50% асып кетеді, 52,5% шығып кетеді. Сол кезде талап арызбен жүгініп, яғни осы алимент мөлшерін 50% аспайтындай қылып, және осы үш баласына теңдей қылып бөлу туралы талап арызбен жүгінмен болатын. Және тиісінше ол талап арыздар дәлелденген жағдайда қанағаттандырылып жатқан болатын. Алайда қазіргі практикаға сәйкес ондай талап арыздар қанағаттандырылудан бас тартылып жатыр толығымен. Себебі бала алдындағы міндеттер, яғни алимент мөлшері ол түсірілмейді. Бірақ Қазақстан Республикасының еңбек кодексіне сәйкес кез келген жалақыдан қандай да қарызы болсын, алименті болсын, басқасы болсын 50%-дан аспау керек ұстайтын кезде. Бұл дегеніміз, яғни бірінші отбасыдан бір баласы бар, екінші отбасыда, допустим, екі баласы бар. Және ажырасып кеткен екеуімен де. Бірінші отбасына 25% төлейді, екінші отбасына екі балаға 33% төлейді алимент. Ондай жағдайда ол адам өзінің жұмыс берушісіне барып, бухгалтериясына немесе отдел кадрға барып арыз жазады. Яғни менің құқықтарым шектелмеуін, яғни менің жаңағы немнен, айлығымнан, табыс көзімнен 50%-дан асырмауыңызды сұраймын деп. Және тиісінше жұмыс беруші жұмыскердің құқықтарын бұзбауы тиіс, яғни 50%-ын жұмыскерге аудару керек. Ал аударылмаған жаңағы алимент мөлшері бірінші баласына 25% қылып, екінші отбасына екі балаға 25% жұмыс берушісі төлейді. Енді ар жағындағы жаңағы не бар ғой, айырмашылық бар ғой, яғни 12% ол қарыз болып жазыла береді. Яғни балалар 18-ге толғаннан кейін де барып, осы уақытқа шейін жиналған қарызы яғни төлене береді. Бірақ алимент мөлшері азаймайды. Яғни айлық алатын кезде 50% алып отырады, ал ар жағындағы жаңа жетіспей қалған пайыздар ол қарыз болып жинала береді.
Осы уақытқа шейін жаңа жоғарыда айтып өткендей, неше түрлі айла кесерлерге барып жатыр өкінішке орай. Яғни бірінші некеден бір баласы болады, екінші некеден 2-3 баласы болады, және ажыраспай ақ сот бұйрығын шығарып алады алимент төлеуге. Және де міне мен жаңағы екінші отбасыма да алимент төлеп отырмын деген сияқты нелер, түрлі сылтаулар, айлаулар, яғни уәжер келтіретін болатын. Ал қазіргі таңда оны мүлде алып тастады. Яғни, бірінші некеде 5 балам болса да, екінші некеде 5 балам болса да, барлығына бірдей мөлшерде алимент төлейсін. Бірақ сен айлығынан 50% аспайды. 50%-дан асқан жағдайда сенен уже қарыз болып жазыла береді ажандағысы. Сіздің үйіңіздің айналасында бос, иесіз жатқан жер телімі бар делік. Осындайда оны заңдастырып, өз иелігіңізге алуға болады. Жолдары қандай? Заңгер сөйлесін. Қазақстан Республикасының жер кодексіне сәйкес жаңа қараусыз жатқан жерлерді заңдастыруға болады. Ол үшін ең алдымен құзырлы органдарға, яғни жер комитетіне арыз жазу керек. Олар тиісінше топографиялық ол жерде түсірілім жасайды. Яғни ол жердің красная линия дейміз ғой, красная линияға жата ма, жатпай ма, мемлекет құзырына жата ма, немесе ол жерде жерасты жаңағы газ құбырлары, су құбырлары, немесе жоғарыдан электро жаңа қуатты столбылар өтуі мүмкін, яғни мемлекет мүддесіне, адам мүддесіне зиян келтірмейтіндей болуы керек. Және де ол жердің қараусыз, яғни егесіз жатқандығын дәлелдеу керек. Тиісінше, егер де жер комитеті осындай жаңағы шешімге келген жағдайда, онда әкімшілікке өтініш жазылады, және тиісінше жаңағы арнайы топ құрылады, яғни комиссия. Комиссияның алдында осы жаңағы, допустим, 2 соттық па, 3 соттық па қасындағы қосалқы жерді қосып алу туралы мәселе шешіледі. Және комиссияның көпшілік дауысымен осы егерде азаматтың өтініші қанағаттандырылған жағдайда ол жер сол адамға беріледі, заңдастырылады. Яғни өзінің госактісіне қосымша қосып беруге болады. Сурогат ана, осы сөзді естіген боларсыз. Қазір оған да елдің еті үйренді. Балалы болғысы келетіндер бұл қадамға баруға мәжбүр. Елімізде әрбір 6-шы отбасы бір перзентке зар болып отыр. 14 мыңнан аса ерлі зайыптының табиғи жолмен балалы болуға мүмкіндігі жоқ. Эмбриологтар дәл осылай дейді. Десек те елде бұл қызмет қаншалықты заңдастырылған? Маман айтып берсін. Қазақстан Республикасының неке және отбасы кодексінің 57-ші бабына сәйкес суррогат ана туралы жаңағы заңдылықтар қарастырылған, және тиісінше ол шартпен рәсімделеді. Яғни бізде Қазақстан Республикасының территориясында суррогат ана болуға болады. Алайда суррогат ана болу үшін оның өзінің алғышарттары бар. Яғни суррогат ана болатын адам ол ешқандай жаңағы учетта, яғни денсаулық жағдайына қатысты ешқандай жаңағы кінәраты болмауы керек. Сонымен қатар денсаулығында ешқандай ақаулықтар болмауы керек, ешқандай есепте тұрмауы керек психонаркодиспансерларда. Сонымен қатар алкогольдік ішімдіктер, тағысын тағы ондай жаңағы әуестіктері болмау керек. Оның барлығы арнайы жаңағы сараптамадан комиссиядан өткізіледі, және тиісінше суррогат ана болуға өзінің жаңағы несін алады, құқын алады. Сонымен қатар осы 57-ші бапты басшылыққа алып отырып нотариус арқылы тапсырыс беруші деп айтылады. Яғни осы тапсырыс берушімен суррогат ана арасында келісімшарт жасалады, және осы 9 айдың ішінде суррогат ана міндеттерді орындауы керек. Яғни жаңағы ішпеу, шекпеу, далаға қыдырмау, үйде болу, сонымен қатар арнайы рационы болады, например, жейтін тағамдары, фруктылары, соның барлығын қатаң сақтауға тиіс болады. Елімізде заң және тәртіп қағидатын қалыптастыру маңызды рөл атқарады. Бұл бәріне бірдей бұлжымас қағида. Заңның сақталуы азаматтардың құқықтық санасы мен құқықтық мәдениетінің деңгейін арттыру маңызды. Бізге сауал жолдаңыз, маман кеңесі дайын. Көріскенше, күн жақсы болсын.